Каштанова Нурилла Нурмашевна, экономика, есеп және аудит кафедрасының аға оқытушысы, сіздердің назарларыңызға бухгалтерлік есеп негіздері пәнінен видео лекция ұсынады. Бірінші тақырыбымыз – бухгалтерлік есептің ғылым ретінде қалыптасу тарихы. Бұл тақырып төменгі жоспар бойынша өтеді. Бірінші, есеп жүйесін қалыптастыру кезеңдері, екі жақты жазу жүйесінің пайда болуы, екінші сұрақ, Қазақстан Республикасының меншік нысандары мен заңды тұлғалар қызметінің түрлері мен ерекшеліктері, үшінші сұрақ, халықаралық есепті ұйымдастырудың ерекшеліктері, және төртінші вопрос, сұрақ экономикалық ғылымдар жүйесіндегі бухгалтерлік есептің орны, бухгалтерлік есептің өзге пәндерімен байланысы. Бухгалтерлік есеп кәсіпкерлер мен ұйымдардың операциялар мен оқиғалар туралы ақпарат жинау, тіркеу және қорту жүйесі болып табылады. Адамдардың шаруашылық қызметімен байланысты қарапайым есеп, тарихшылардың болжамдары бойынша 6000 жыл бұрын туындаған. Алайда ешкім нақты уақытын айта алмайды. Бірақ бұған қарамастан ескеретін жағдай есеп барлық әлеуметтік экономикалық формацияларда бар болған. Бухгалтерлік есептің пайда болу кезеңіне үш көз қарас. Бірінші, бухгалтерлік есеп тарихы адамдардың шаруашылық қызметі мақсатты түрде сандық тіркей бастаған кезінен есептілік 6000 жылды құрайды. Екінші, бухгалтерлік есептің пайда болу кезеңінің екі жақтылық жазу жүйесін ойлап тапқан ғалым, математик, францискандық монах Лука Пачулидің осы салада алғашқы жарық көрген арифметика, геометрия, сомалары, пропорционал және қатынастар туралы ілім еңбегімен байланыстырады. Оның тарихы 1494 жылдан бастау алады деп есептейді. Ал үшінші көзқарас бухгалтерлік есеп осы салада пайда болған теориялық конструкцияларға сәйкес 100 жыл бұрын ғана пайда болған деп есептейді. Бухгалтерлік есептің пайда болуы мен даму кезеңдері тағы да бір зерттеушілердің көзқарасы бойынша мынандай. Бірінші, ежелгі дүние. Екінші кезеңі орта ғасырлық, үшінші кезеңі ренессанс пен қосарлы бухгалтерияның пайда болуы, төртінші ғылымның пайда болуы 19-шы ғасырда, ғасырдың екінші жартысы, және бесінші кезең бұл бухгалтерлік есептің үдемелі дамуы. Бухгалтерлік есеп ғылым ретінде қалыптастыру, олар да өздерінің кезеңдері бойынша қалыптасқан. Бірінші кезең бұл органолептикалық есеп және екі жақты есептеу жүйесін қамтитын ежелгі есеп. Екінші кезеңге бухгалтерлік есептің қарапайым нысаны жатады. Және үшінші кезең экономикалық ғылыми ретінде бухгалтерлік есептің қалыптасуымен дамуы. Енді біз сіздермен келесі сұраққа көшеміз. Бұл Қазақстан Республикасындағы заңды тұлғалардың түрі. Бұны біз не үшін қарастырамыз? Себебі бухгалтерлік есеп осы заңды тұлғалардың түріне қарай, түріне байланысты ұйымдастырылып отырады. Оны ұйымдастыру барысында осы Қазақстандағы заңды тұлғалардың түрлеріне қарай
олардың ерекшеліктері де туындайды. Қазақстан Республикасында заңды тұлғалар коммерциялық ұйым және коммерциялық емес ұйым болып табылады. Өз кезегінде коммерциялық ұйымға жататындар, олар мұналар болып табылады. Қызметкердің негізгі мақсатты ретінде пайда табуды көздейтін болса, онда олар коммерциялық ұйымдар болып табылады. Егер де пайда табу мақсатты етпейді және алынған пайданы қатысушылар арасында үлестірмейтін болса, ондай ұйымдар коммерциялық емес ұйымдар болып табылады. Коммерциялық ұйымдарға мыналар жатады: мемлекеттік кәсіпорын, шаруашылық серіктестік, өндірістік кооператив, акционерлік қоғам. Ал мемлекеттік кәсіпорынға жататындар шаруашылық жүргізу құқығына негізделген кәсіпорындар және оперативті басқару құқығына негізделген кәсіпорындар. Шаруашылық серіктестіктің түрлері төмендегідей: ол толық серіктестік, жауапкершілігі шектелген серіктестік, қосымша жауапкершілігі бар серіктестік және сенім серіктестік. Ал коммерциялық емес ұйымдар, біз айтып кеттік, олар пайда алуды көздемейді. Оларға жататындар: мекеме, қоғамдық бірлестік, қоғамдық қор, тұтыну кооперативі, діни бірлестік, тағы да сол сияқты басқалары. Бухгалтерлық есеп бизнес тілі болып табылады. Ол кез келген бизнеске тән қызметтің сан алуан түрлерін байланыстырушы буын болып табылады. Бухгалтерлық есеп кез келген қоғамның күнделікті өмірін көптеген жақтарына әсер етуші қызметтің ең бір пайдалы саласы болып табылады. Көптеген мекемелерде, келесі сұраққа көшетін болсақ, бұл халықаралық жүйедегі бухгалтерлық есеп. Көптеген мемлекеттерде өздері пайдаланатын есеп моделіне, яғни үлгісіне байланысты төмендегі аталған үш топтың біріне жатады екен. Олар англо-американдық, кешіріңіздер, үш топ емес, төмендегі топтардың: англо-американдық, континенттік, интернационалдық, оңтүстік америкалық және исламдық. Ал енді экономика ғылымдары ретінде бухгалтерлық есептің қай салаға жататынын және оның орны қандай екенін тоқталып кетейік. Біріншіден, ғылым дегеніміз, ол адамның табиғат, қоғам және өзінің танымы туралы білім алуға бағытталған рухани қызметінің ерекше формасы болып табылады. Экономикалық ғылым дегеніміз, бұл экономиканың жұмыс істеуіне жалпы методологиялық көзқарас туындыратын ғылым болып табылады. Барлық экономикалық ғылым екі топқа бөлуге болады: жалпы теориялық, немесе біз оны іргелі фундаменталдық ғылым дейміз. Екіншісі, бұл нақты экономикалық ғылым, яғни қол таңбалы ғылым. Жалпы экономикалық ғылым, немесе біз жалпы теориялық деп атаймыз, бұл экономикалық теория жатады бұған. Оны сіздер өткесіздер. Ол экономикалық құбылыстар және процестердің мәні мен негізін қарастырады, негізгі экономикалық ұғымдарды қалыптастырады, қоғамның шаруашылық өмірінің жалпы тенденциялары мен даму заңдылықтарын зерттейді. Өз кезегінде экономикалық теория мына бөлімдерден тұрады: жалпы экономика, микроэкономика,
макроэкономика, әлемдік экономика. Нақты экономикалық ғылым, қолтанбалы ғылым. Нақты салалардағы шаруашылық қызметтің экономикалық қарым-қатынастарын зерттейді. Ал енді бұл топтарға кіретіндер. Салалық, яғни сауда экономикасы, ауыл шаруашылық, құрылыс экономикасы, байланыс экономикасы бұлар салалық болып табылады. Ал функционалдық, екінші ол функционалдық топ. Оған қаржы, ақша айналымы, несие, табиғатты пайдалану экономикасы, менеджмент, маркетинг жатады. Үшінші топ ақпараттық талдамалық топ болып табылады. Бұған кіретіндер статистика, шаруашылық қызметті талдау және бухгалтерлық есеп. Келесі топ бұл тарихи экономикалық. Экономикалық тарих, экономикалық ілімдер тарихы. Сонымен біз сіздермен байқағанымыз бухгалтерлік есеп ақпараттық таңдамалық топқа жатады екен. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.